сабақтың тақырыбы тамақ өнімдеріне сараптама тамақ өнімдерінің қауіпсіздігі туралы қазақстан республикасының 2007 жылы, 21 жылғы 21 бірінші шілдедегі нөмірі 301 -ші заң қабылданды бұл заңға 28 қазан 2019 жылы нөмірі 268-ді алтыншы ә, тарауымен өзгертулер мен толықтырулар жасалды осы заң қазақстан республикасының аумағында адам өмірі мен денсаулығын тұтынушылардың заңды мүдделерін және қоршаған ортаны қорғау үшін тамақ өнімдерінің қауіпсіздігін қамтамасыз етудің құқықтық негіздерін белгілейді осы заңда мынадай негізгі ұғымдар пайдаланылады біріншіден бұл азық адам үшін тамақ көзі болып табылатын жануарларды азықтандыру үшін пайдаланылатын өсімдіктен жануардан минералдан микробиологиялық қолданыстан алынатын азық түлік азық қоспалары адам үшін тамақ көзі болып табылатын жануарлар рационында жетіспейтін қоректік және минералдық заттар мен витаминдер көздері ретінде пайдаланылатын органикалық минерал немесе синтетика текті заттар одан басқа байытылған тамақ өнімдері балалар тағамы азық түлігі бұл балалар организмінің физиологиялық қажетіне сай келетін және үш жасқа дейінгі балалар тағамдарына арналған арнайы мақсаттағы тамақ азық түлігі дайындалған күні диеталық тағам азық түлігі тағы да ветеринарлық санитарлық бақылауға тиісті тамақ өнімдері ветеринарлық сертификат генетикалық түрлендірілген объектлер, емдік профилактикалық тағам азық түлігі тағы да келесідей терминдерге мысалы есептік номері, е, бұл жерде өндіру объектісінің қызмет түрімен мен нөмірін қамтыйтын код жалған тамақ өнімдері бұның түсініктемесі көріну және қасақана өзгертілген қолдан жасалған немесе ол туралы ақпат, ақпарат көрінуі дұрыс емес немесе толық емес болып табылатын жасырын қасиеттер мен сапасы бар тамақ өнімдері жарамдылық мерзімі термині тамақ өнімі өзіне қойылатын қазақстан республикасының заңнамасында техникалық регламенттерде белгіленген қауіпсіздік талаптарына толық сәйкес болуға тиіс уақыт кезеңі одан басқа тағы да бірнеше терминдерге анықтама берілген барлығын осы жерден слайдтан қарап оқып жазып алуларыңызға болады тамақ өнімдерінің қауіпсіздігі саласындағы мемлекеттік реттеулерге тоқталатын болсақ тамақ өнімдерінің қауіпсіздігі саласында мемлекеттік реттеудің негізгі мақсаттары біріншіден мыналар адам өмірі мен денсаулығына және қоршаған ортаға тамақ өнімдерінің қауіпсіздігін тұтынушылардың заңды мүдделерін қорғауды экологиялық қауіпсіздікті ұлттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету екіншіден кәсіпкерлікті дамытуға жәрдемдесу үшіншіден адам өмірі мен денсаулығын тұтынушылардың заңды мүдделерін қорғау үшін қазақстан республикасының заңнамасын халықаралық нормалармен және ережелермен үйлестіру төртіншіден отандық өнімдердің бәсекеге қабілеттілігін арттыру бесіншіден халықаралық сауданың дамуы үшін жағдайлар жасау болып табылады тамақ өнімдерінің қауіпсіздігі саласындағы мемлекеттік реттеу адам өмірі мен денсаулығы және қоршаған ортаны қорғау үшін тамақ өнімдері қауіпсіздігінің басымдығы адам денсаулығына және қоршаған ортаға ықтимал зиянды әсердің алдын алу мемлекет жүзеге асыратын шаралардың ашықтығы ақпараттың жариялығы қол дұрыстығы қателерді бағалаудың ғылыми негізділігі тамақ өнімдерінің әзірлеудің өндірудің айналымның, кәдеге жаратудың және жоюдың барлық процестерінде яғни сатыларында тамақ өнімдерінің қадағалануы тағы да бір реттеуі бұл тамақ өнімдерін әзірлеудің өндірудің айналымының кәндеге жаратудың жоюдың барлық процестерінде тамақ өнімдерінің қауіпсіздігін қамтамасыз етудегі субъектілердің жауапкершілігі принциптері негізінде жүзеге асырылады халықтың санитарлық эпидемиологиялық саламаттылығы саласында мемлекеттік органның құзыретіне мыналар кіреді біріншіден санитарлық эпидемиологиялық қадағалауға жататын тамақ өнімдерінің қауіпсіздігі саласындағы мемлекеттік саясатты іске асыру екіншіден санитарлық эпидемиологиялық қадағалауға жататын тамақ өнімдерінің қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөніндегі халықаралық ұйымдарда қазақстан республикасының атынан өкілдік ету үшіншіден қазақстан республикасының санитарлық эпидемиологиялық қадағалауға жататын тамақ өнімдерінің қауіпсіздігі туралы заңында белгіленген талаптардың сақталуына мемлекеттік бақылауды ұйымдастыру үйлестіру және жүзеге асыру төртіншіден санитарлық эпидемиологиялық қадағалауға жататын тамақ өнімдерінің қауіпсіздігі саласындағы санитарлық эпидемиологиялық қағидалар мен нормаларды гигиеналық нормативтерді техникалық регламенттерді нормативтік құжаттарды әзірлеу бесіншіден бұл тамақ өнімдерінің жарамдылық мерзімдерін және сақталу шарттарын санитарлық эпидемиологиялық қатағалауға жататын тамақ өнімдерінің қауіпсіздігі саласындағы нормативті техникалық құжаттамалардың жобаларын жасау тамақ өнімдерін орау Бұл тие тамбалау кезінде олардың қауіпсіздігіне қойылатын талаптар біріншіден тамақ өнімдері олардың айналымы кезінде қауіпсіздігі қазақстан республикасының тамақ өнімдерінің қауіпсіздігі туралы заңда белгіленген талаптарға сәйкес қамтамасы етілетін тәсілдермен оралуға және бұл түйілуге тиіс екіншіден құжаттарда этикеткаларда жапсырмаларда қазақстан республикасының тамақ өнімдерінің қауіпсіздігі туралы заңда белгіленген ақпараттан басқа тамақ өнімдерінің түрлері ескеріле отырып біріншіден азық түліктің тамақтық биологиялық құндылықтары екіншіден мақсатты және қолдану айыры, үшіншіден тамақ өнімдерін дайындаудың тәсілдері мен шарттары жазылуы керек сақтау шарттары және жарамдылық мерзімдері көрсетілу керек тамақ өнімдерін дайындалған күні айы жылы көрсетілуі керек құрамы туралы соның ішінде тамақ қоспаларының азықтардың азық қоспаларының биологиялық активті қоспалардың генетикалық түрлендірілген объектілердің болуы және олардың саны туралы мемлекеттік тілде және орыс тілінде мәліметтер көрсетілуге тиіс үшіншіден тамақ өнімдерінің жарамдылық мерзімі былайша көрсетіледі яғни уақыты көрсетіліп дейін тұтынылсын немесе дейін жарамды тамақ өнімдерін сақтау және тасмалдау кезінде олардың қауіпсіздігіне қойылатын талаптар тамақ өнімдерін сақтау тасмалдау қазақстан республикасының тамақ өнімдерінің қауіпсіздігі туралы заңнамасында белгіленген талаптарға сәйкес олардың қауіпсіздігі қамтамасыз етілетін жағдайларда жүзеге асырылуға тиіс тамақ өнімдерін сақтауға тамақ өнімдерінің қапсыздығы туралы заңда белгіленген талаптарға сәйкес болуға тез, арнай жабдықтылған ғимараттарда сақтауға жол беріледі тамақ өнімдерін тасымалдау үшін арнай осындай мақсаттарға арналған жабдықталған көлік құралдары пайдаланылады егер тамақ өнімдерін сақтау тасымалдау кезінде олардың қауіпті сипатқа ие болуына алып келген жөнсіздікке жол берілген жағдайда олар тиісті сараптамаға жіберіліп оның нәтижелері бойынша кәдеге жаратылады немесе жойлады деген шешім шығарылады тамақ өнімдерін өткізу кезінде олардың қауіпсіздігіне қойылатын талаптар біріншіден тамақ өнімдерін өткізуге қазақстан республикасының тамақ өнімдерінің қауіпсіздігі туралы заңнамасында белгіленген талаптарға сәйкес келетін ішкі сауда объектілеріне ғана жол беріледі екіншіден егер тамақ өнімдерін өткізу кезінде қауіпті сипат әкелген жөнсіздікке жол берілсе олар сараптамаға жіберіліп кәдеге жаратылады немесе жойылады әкелінетін елдің заңнамасында стандарттарында өзгеше, өзгеше талап етілмейтін жағдайларды қоспағанда қазақстан республикасына әкелінетін тамақ өнімдері арнайы заңға сәйкес талаптарға жарамды болса онда экспортталады төртіншіден қазақстан республикасының тамақ өнімдерінің қауіпсіздігі туралы заңнамасында белгіленген талаптарға сәйкестігі куәландырылған құжаттары жоқ тамақ өнімдерін өткізуге тыйым салынады осы және басқа да тақырыпқа қатысты мәліметтерді келесі пайдаланған әдебиеттер тізімінен алуыңызға болады